Жамбыл облысының тәртіп сақшылары полиция департаментіне нұрланған қару-жарақ жасырылған жерді анықтады. Қаңтар оқиғасы кезінде қолды болған қару мен оқ-дәрілер жедел іздестіру кезінде Тектұрмас этнотарихи кешен аумағына табылған. Тағы бір бөлігі облыс орталығындағы көшелердің бірінде қоқыс арасында жасырылған болып шықты. Ол жерлерден қапшықтарға салынған түрлі калибрдегі мылтықтар, автоматтар, аңшы және пневматикалық қарулар табылды. Сондай-ақ гранаталар мен оқ-дәрі, полицей каскалары, қалқандар, оқ өтпейтін жилеттер мен өзге де заттар анықталды. Қазір осы деректерге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287-ші бабы бойынша іс қозғалды. Тергеу, тексеру жүргізіліп жатыр.